Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада халықаралық кітап сыйлау күні атап өтілді. Мейрамға кітап сүйер қауым жиналып, бір-біріне құрмет пен сыйластықтың белгісі ретінде кітап сыйлады. Оқырмандар облыстық кітапханаға да бір апта ішінде 400-ге жуық жаңа әдебиет табыс еткен. Тілшіміздің бейнематериалы. Халықаралық кітап сыйлау күні мейрамына орай кітапхана сөресі небір жаңа туындыға толды. Акцияға жазушылар, қала тұрғындары қатысып, кітапхана қорын толтыруға үлес қосты. Мерекенің басты ерекшелігі де осында. Поэзия, өлеңдер жаңағы фантастика, орыс тілінде және қазақ тілінде кітаптармен толып жатыр. Барлық жанрларда. Кітапханамызға келіп оқысаңыздар болады. Акцияға қатысушылар сыйлайтын кітаптарын алдын ала дайындаған. Оқырмандардың бірі фантастикалық жанрдағы әдебиетті, енді бірі көркем шығармалар жиынтығын сыйлады. О таком мероприятии я узнала буквально недавно. Бұл акция туралы жақында ғана естідім. Мен сияқты оқырман үшін бұл ерекше мүмкіндік. Сөрелерден әртүрлі жанрдағы кітапты табуға болады. Осында отырып та, тіпті үйге әкетіп те оқуға рұқсат. Бұл акцияның әсіресе кітапқұмар студенттер үшін орны бөлек деп есептеймін. Акцияның мақсаты халықты рухани байытып, кітапханадағы кітап қорын жаңа әдебиеттермен толықтыру. Еске сала кетейік, халықаралық кітап сыйлау күні елімізде 2012 жылдан бері тойланып келеді. Толғанай Бейсенбаева, Айнұр Досан, Гүлжан Садуақасова, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.